2018 жылдан бастап көп балалы отбасыларға берілетін арнайы мемлекеттік жәрдемақы өседі. Бұл жөнде бүгін тілшілерге берген сұхбатында денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің орынбасары Светлана Жақыпова мәлімдеді. Қазіргі уақытта 4 және одан да көп баласы бар отбасылар 8246 теңге мөлшерінде белгіленген арнайы мемлекеттік жәрдемақыны алып отыр. Жаңа заңнамаға енгізілген өзгертулерге сәйкес 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап атаулы әлеуметтік көмек әр балаға беріледі. Ол үшін отбасының табысы күнкөріс деңгейінен 50%-ға төмен болу керек. Және еңбекке жарамды отбасы мүшелері әлеуметтік келісім шарт жасасуы тиіс. Аталған төлемдер үшін қазынадан 11,8 миллиард теңге қарастырылмақ. Мұнымен қоса мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жәрдемақы тағайындау шарттары жеңілдетілмек. Яғни бұған дейін беріліп келген 2 көмек біріктіріледі. Бірінші топтағы мүгедек 30337 теңге кепілдендірілген мүгедектігі бойынша жәрдемақы және 2954 теңге мөлшерінде арнаулы жәрдемақы төленеді. Осы төлемдерге 2 пакет құжат берушет. Қазіргі таңда енді осы заң қабылданып, қазір енді 2018 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енгенден кейін азаматтар бірақ құжат тапсырып, бір түрде жаңағы жәрдемақыларды сол көлемінде алып отырады.